Армысыздар, құрмет көрермендер, бизнес арна эфирінде IT әлемінің соңғы жаңалықтары. Сіздермен бірге мен, Ернар Тайжан, бастайық. Осы аптада Computex 2024 көрмесінде Intel және AI Playground кескіндер генераторын таныстырады. Ол жасанды интеллекті пайдалана отырып, Windows құрылғыларында жергілікті жұмыс істейді. AI Playground генеративті нейро желімен жұмыс істейді және стандартты Windows қосымшасы ретінде орнатылады. Пайдаланушы интерфейсі қарапайым, кескіндерді генерациялау және өңдеу сияқты әртүрлі функциялар бар. Кескін жасау үшін мәтіндік сипаттаманы енгізу жеткілікті. Қосымшаның негізі Answer тілдік моделі. Қосымша бұлтты қызметтерге қосылуды талап етпейтіндіктен, пайдаланушы деректер құпиялығын қамтамасыз етеді. AI Playground-та осы жазда тегін жүктеп алуға болады. Бұл жасанды интеллект саласында жаңадан бастаушылар үшін тамаша мүмкіндік. Биылғы жылы шығатын iOS 18 нұсқасында Face ID арқылы жеке қосымшаларды бұғаттау мүмкіндігі пайда болады. Бұл iPhone-дағы құпиялылық пен қауіпсіздікті арттырады. Жаңа функция пошта, хабарлар, жазбалар, телефон, фото, суреттер, параметрлер және Safari сияқты түрлі орнатылған қосымшалар үшін қолжетімді болмақ. Қосымшаларды блоктан шығару үшін Face ID арқылы аутентификация қажет. Сонымен қатар Touch ID мен PIN кодты қолдану мүмкіндігі де қарастырылуда. Apple iOS 18-ді ертең WWDC-де таныстырады және алғашқы бета нұсқасы әзірлеушілерге таныстырылмақ. Кейін көп ұзамай ұсынылады. Ал тұрақты нұсқасы жаңа iPhone модельдерімен бірге күзде шығады деп күтілуде. Австралиялық зерттеушілер адамға қараңғыда күндізгідей жақсы көруге мүмкіндік беретін пленка ойлап тапты. Мұндай пленкасы бар көзілдірік қазіргі түнгі көру құрылғыларына қарағанда әлдеқайда аз көлемді және күрделі болады. Бұл адамдардың өмірін, әдеттері мен дағдыларын өзгертеді дейді зерттеушілер. Ғалымдар әзірлеген құрылғы беті жұқа пленка болып табылады және оның қарапайым көзілдірік жақтауларында орнатуға болады. Оның салмағы 1 граммнан да аса. Ғалымдар көзілдіріктің жұмысына қажетті қосымша жабдықтың массасы туралы әзір хабарлаған жоқ. Сонымен бізге белгілі технология әлемінің жаңалықтар легі әзір осындай болды. Келесі эфирде кездескенше.